Шошқа. Заложник. Родной. Динозавр. Қаңғыбас. Жигули. Пулемет. Және де Ең маңызды әңгімелер. Адыш. А. Б. Родной, осы қалжан қайда? Қалтамда. Родной, сен машинаң автомат беді? Жоқ, пистолет. Жаңа магазиннен алған сэндвич дәмі қандай екен, Қоңыр ғой, брат, қоңыр. Родной, ес жапсай? Неге? Көтін тасқа шифонер. Родной, қайда кеттің? Қас келең деп, қасы келеңге кетіп қалып жүрме? Родной, кілтті бере саш. Жоқ, брат, жүрегін кілтін берші. Жүрегін кілтін. Жеги, алдында қыз бар еді ғой, білесің ба? Сол соң кезде бұзылып жүр. Эстоға апару керек, брат. Любой жігіт осылай ойлаған. Мә, дәл осы понятиемен мектепке барсам ғой, қайттан оқысам ғой, айыратын ем бар ғой. Қасында президент болып кетсе. Соңғы кездері ше бір идея келіп жүр, донер кашам ол деймін. Жекада бар ғондай. Ой, не проблема ғой ол деген. Бірақ қол ғой, жоқ қыл жіберем ғой. Президент мырза отырыңыз. Мынаның джойстигini қатты жүгіретін кнопкасын алып тастап, саусақтан кесіп тастаңдаршы. Давай, тезірек жинаңдар. Президент болып қастарында жүрім керек. Орынбасарларым қайда менің? Мынаны қайсысын тастаған? Керек болмай ма насыбай ату ғой? Жоқ, әже түсініп отырмын оның бәрін. Сіз де мені түсінсеңізші. Сіз и так та көп пенсия аласыз ғой. 2 миллион деген масқара ғой, ертең менен де сұрайды ғой ақшаны. Президент мырза, 22-ші наурызды қалай ойладыңыз? Ой, онша емес тойлады. Үйде отырдық қой. Мына карантинге де барлығын жауып тастап тупить еткеніміз болып тұр. Индонезияның президенті сізді күтіп жүр, документке қол қою керек, бір апта болды уже. Ішіп отырып я деп қойған ғой, енді қол қою керек болды оған. Мал қалайсың, Ойбай, кешіріңіз. Бәсеш.